Дәрігер болуды неге таңдадым? Мектепте оқып жүргенімде мен үлкен ағам қалалық район аудандық больницада дәрігер болып жұмыс жасады. Сол кісіні дәрігер болып істеп жүрген кезінде талай аурулардың арасында кабинетінде көретінмін, қызығатынмын. Менде осындай ақ халат киіп адамдарды емдеп солардың алғысын алсам деп сол арманыма сол мектеп бітірген жылы 77-ші жылы осы Ақтөбе медицина институтына оқуға түсіп 78-ші жылы тамамдап Атырау облысының Кулагин деген ауылдық больницасында ауруханасында жұмыс жасадым 3 жылдай. Содан кейін 30 жыл бойы спорттық медицинада жұмыс жасап келе жатырмын. Өзім мамандығым өзіме ұнайды. Еш өкінбеймін осы мамандықты таңдағаныма. Балалармен, спортсмендермен, жаттықтырушылармен жұмыс жасаймын. Өзім осы мамандықты жақсы көргенім бір орында қазір 30 жылдан артық жұмыс жасап келе жатырмын. Я врач-цитогенетик с 20-летним стажем. А впервые закончив школу в 91-м году, я услышала репортаж о том, что жизнь человека может зарождаться в лаборатории. И с тех пор я загорелась мечтой стать врачом. Моя мечта сбылась только спустя 20 лет, благодаря тому, что в нашем Актюбе появилась лаборатория ЭКО. Я врач со стажем 27 лет, акушер-гинеколог. Проработала во всех сферах акушерства, гинекологии, родильный дом, гинекология, детским подростковым гинекологом, организатором здравоохранения. И не перестаю мечтать. И благодаря тому, что у нас открылся экоцентр, с января этого года я врач-репродуктолог. Огромное спасибо за то, что я могу приносить здоровье людям. Почему вы выбрали профессию врача? Профессию врача я выбрала осознанно, потому что в моей семье были медики, и я решила посвятить свою жизнь тоже медицине. Меня зовут Жулаева Аида Ивановна. В настоящее время я кандидат медицинских наук, доцент. Вначале я посвятила себя работе врачом-педиатром, так как хотела, чтобы все дети были здоровы. Затем в дальнейшем я поступила в аспирантуру, закончила аспирантуру по специализации гигиена и работала в медицинской академии города Ақтөбе. Мен Рахиев Роман Рахиұлы 41 жылға жуық денсаулық сақтау саласында қызмет істеп 2015 жылы зейнетке шықтым. Қазір енді әлде де анау жастарға денсаулық сақтау саласына көмегімді берейін деген ниетпен зейнетке шықсам да осы салада қызмет істеп жүрмін. Менің енді кешегі бір қиын уақыттарда да қандай қиындықтар болса да өзімнің сол денсаулық сақтау саласына деген дәрігерлікке деген берген антымды өзгертті деп ойламаймын. Менің отбасым да дәрігер, жолдасым Сәуле Жанноғайқызы да көп жыл Шалқар ауданында әйел дәрігері болып, қалада дәрігер болып жұмыс істеп зейнетке шықты. Сондықтан енді дәрігер болуға ең бірінші маған сол нұсқау берген, кеңес берген өзімнің анам деп есептеймін. Себебі 7-8 класстарда оқып жүрген уақыттарда әңгімелескенде анам айтатын еді, сенің мінезің ақ көңіл, елгезек, кісіге қамқорлы жағын келіп тұрады деген сияқты сондай жақсы қасиеттерің бар деп кейде сондай оңаша бір отырғанда анам әңгімелейтін. Сол қасиеттерімнің, сол айтқан сөздерінің нұсқау реті болды ма, 1967 жылдары Шалқар қазақ орта мектебіне мектеп бітірушілерге сол жоғарғы оқу орындарынан Алматыдан басқа жерлерден де кеңес одағының. Почему вы выбрали профессию врача? Я работаю врачом Центра проблем формирования здорового образа жизни более 20 лет. Почему я выбрала эту профессию? Вы знаете, чтобы стать врачом, я прошла долгий путь. Работала санитаркой, затем окончила Уральское медицинское училище, работала фельдшером скорой помощи, затем, наконец-то, закончив институт, я стала врачом. Врач – это люди белого халата, которые любую минуту могут оказать
помощь любому человеку, семье, близким, родственникам. Вот я горжусь, что стала врачом, и любую минуту могу, независимо родственник или кто-то другой, оказать медицинскую помощь.